Венесуэла халқы қажетті тауарлар алу үшін Колумбияға тағы да ағылған. Бұл жолы көршілес елге барған тұрғындар саны 35 мыңнан асады. Мұндай мәліметті Колумбияның сыртқы істер министрлігі келтірді. Екі бекет арқылы шекарадан өткендер бөтен елдің аумағында қауіпсіздікті сақтауға кепілдік берген. Тұрғындарға ең керегі азық түлік пен дәрі-дәрмек. Венесуэла соңғы кездері ауыр экономикалық дағдарысты бастан кешіруде. Бюджет кірісінің басым бөлігін құрайтын әлемдік мұнай бағасы құлдырағаннан кейін бұл елде инфляция деңгейі артып, ең қажет тауарлар тапшылығы басталды. Естеріңізде сала кетейік, билік 10 шілдеде алғаш рет Колумбия аумағына өтуге рұқсат берген еді.